Алматыдан құнды жәдігер табылды. Археологтар біздің заманымызға дейінгі 5-2 ғасырға тиесілі сақ жауынгерінің сүйегін тапты. Қорған ерте темір дәуіріне жатады. Әрі тон алмай қаз қалпында сақталған дейді тарихшылар. Апаттық деп танылған қорғанды қазу жұмыстары 2 ай бұрын басталған. Қабырды ашу кезінде 50 жас шамасындағы ер адамның сүйегі табылды. Қазба жұмыстары әлі аяқталған жоқ, жұмыстары әлі жалғасатын болады. Біріншіден консервация жұмыстары жүргізілетін болады. Өйткені көріп тұрсыздар, үгітлейін деп тұр. Кейбір заттарды сыртқа алып шығуға мүмкіндік болмады, өйткені оны құртып алу жаңағы қаупі бар. Жауынгердің сүйегі 3 метрлік тереңдікте ағаш қорапта сақталған, бас сүйегі сынған. Археологтар мұны басынан жараланған болу мүмкін деген жорамал жасап отыр. Қасынан алтынмен безендірілген қылыштың сынықтары мен аң бейнесіндегі бірнеше бұйым табылды. Металлическая фурнитура, по всей вероятности, это какой-то серебряный сплав. Алтыннан бөлек метал бұйымдар шықты. Алдын ала болжам бойынша бұл киімге арналған күміс қорытпалар болуы мүмкін. Алда әлі сараптама жұмыстары бар. Басқа да табылған заттай айғақтар жан-жақты зерттеледі. Алматы қаласының тарихы терең екенін қазба жұмыстары кезінде табылған заттар дәлел бола алады дейді археологтар. Қазір шаһар аумағында мемлекет қорғауындағы 160 тарих және мәдениет ескерткіші бар. Қорғаннан табылған заттар зерттеліп болған соң қала тарихи музейіне қойылады. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы.